Ол үш кезеңге бөлінді. Палеолит, мезолит, неолит. Палеолитте адамдар отты пайдалануды үйренді. Аңшылық палеолит кезеңінің шаруашылығында бас рөл атқарды. Аң аулаудың түрлі тәсілдері болды. От арқылы қамалау, тұзақ шұңқырлар және тағы да басқа. Адамдар тұрғын үй ретінде осы сияқты үйлерді пайдаланған. Томирис, оңтүстік түркі халықтарын басқарған әйел патша. Біздің заманымыздың 570-520 жылдары Ассалиттердің падишасы. Томирис халқын әділдігімен басқара білген патша ретінде тарихта қалған. Абылай хан, шын есімі Әбілмансұр, қазақтың әйгілі ханы. 1571-1781 жылдар аралығында билік құрған. 1771 жылы Түркістанда Абылайды ақ кезек көтеріп, қазақтың 300-ның ханы етіп тағайындаған. Қазақ ауыл. Қазақ қоғамының шаруашылығы мен кәсіпшілдігі негізінен табиғи болды. Шаруашылықтан алынған өнім де, тұрмыс жабдығы да, қолөнер туындылары негізінен қауымның өз қажеті үшін шығарылды. Қазақ әдебиеті мен әдебиет тілінің негізін қалаушы. Шоқан Уәлиханов, қазақтың ұлы ғалымы, 19 ғасырдың екінші жартысында Қазақстанда туылған, демократия ағартушылық саясатының мәдениетінің тұңғыш өкілдерінің бірі. Карлаг лагері. 1931 жылы Қарағанды еңбекпен түзеу лагері ұйымдастырылды. Карлаг жүйесі саяси қуғын-сүргінге ұшыраған мыңдаған жассыз адамдардың тартқан азабына тозақ болды. Бұл әйелдер түрмесінде еңбек жағдайы нашар болды. Карлаг қызметшілері де тұтқындарға көптеген айуандық жасаған. Ұлы Отан соғысы. 1941-45 жылдардағы Ұлы Отан соғысының адамзат тарихында қалар орны ерекше. Соғыстың алғашқы күндерінен бастап қазақстандықтар барлық майданда шайқасты. Олар отан үшін фашистерге қарсы бағытталған күресте аянбай кірісті. Желтоқсан көтерілісі. 1986 жылы 17-18 желтоқсан аралығында болған Алматы қаласында болған қазақ жастарының КСР үкіметінің әміршіл әкімшіл отаршылдық жүйесіне қарсы наразылық іс-қимылдары.